Кеңестік отырыста алғы сөз паралған шенеуніктердің мәселесімен басталды. Биыл Шымкент қаласында 63 қылмыс тіркелген. Әкімдік өкілдері алдына келгендермен сөз байласып, заңды бұзған, жемқорлыққа жол берген. Айта кету керек, салалар бойынша анықталған қылмыстардың ең көп саны құқық қорғау блогында, құрылыс саласында, білім, денсаулық сақтау, салық және жер қатынастары салаларында тіркеліп отыр. Атқарылған жұмыстар нәтижесінде 29 адам қылмыстық жауапкершілікке тартылды. 16 адамға қатысты сот үкімдері шықты. Күдікті адамдардың 40%-дан астамы түрлі деңгейдегі басшылар. Бұл дабыл сигнал. Мемлекеттік органдар ағымдағы жағдай туралы ойлануы тиіс деп санаймыз. Жалпы бүгінгі таңда тіркелген қылмыстық істер бойынша қабылданған шаралар нәтижесінде мемлекет кірісіне 1 миллиард 607 миллион теңге өтелген. Департамент өкілінің баяндамасында қылмысқа жол бергендердің аты аталып түрі түстелді. Сондай-ақ жемқорлық көп кездесетін мемлекеттік мекемелерде белгілі. Олардың алдыңғы шебінде ауруханалар мен емханалар, полиция, жер қатынастары басқармасы, халыққа қызмет көрсету орталықтары бастап тұр. Бұл деректе қылмыстық статистикамен де расталады. Мәселен, тиісті іс-шаралар барысында Денсаулық сақтау министрлігінің медициналық көмекті ұйымдастыру департаменті директорының орынбасары Мырзақұлов әшкереленді. Ол Шымкент қаласының денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары лауазымында бола тұра, пандемия кезеңінде медициналық жабдықтарды жеткізушілерге ақы төлеуге арналған 1,5 миллиард теңге сомасындағы бюджет қаражатын заңсыз қайта бөлуге ықпал еткен. Сот оны кінәлі деп танып, мемлекеттік қызметте жұмыс істеу құқығынан айыра отырып, 3 жыл колония түрінде жаза тағайындалды. Кеңестің кезекті отырысында қала бюджетінің игерілуі талқыланды. Қатысушылар қай салаға қанша бюджет бағытталғанын хабар жоқ болып шықты. Айттыңыз, 2768 гектар игерілді, 1 гектар игерілді. Екінші сұрағы, ішкі саясатта енгізу жылы қанша қаржы бөлінді? Жасыл белдеу бойынша жаңа атап өткендей, биылғы жылы 100 мың ағаш отырғызылды. Одан бөлек қазіргі екі нақтылауда екінші 200 мың ағашқа бердік. Сонымен қатар биылғы жылы жасыл белдеу мекемесіне жерлерді жаңа тиімді қайта игермей жатқандардың 200 гектардай қайтарылды. Сонымен қатар қазір 600 гектарға қайтару бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Биылғы жылы жалпы 2 миллиард 600 миллион теңге ақша қаралған. Оның ішінде жастар іске асыру бойынша 23 шара өткізуге 106 миллион теңге. Сонымен қатар жастар істер орталығы мекемесін ұстап тұруға 62 миллион теңге. Сонымен қатар қоғамдық саяси және мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс шеңберінде атқаратын 41 іс-шараға 340 миллион теңге. Сонымен ақпараттық саясатты іске асыру бойынша мекемеге 1 миллиард 436 миллион теңге қарастырылған 2021 жылға. Айта өтейік, қоғамдық кеңестің кезекті отырысында қаржы басқармасы мен қалалық сәулет, қала құрылысы және жер қатынастары басқармасының 8 айда атқарған жұмыстары тыңдалды. Нұрлан Паизов, Владимир Соколов, Мадижап Парханов, Нарньюс.